Елімізде алыс ауыл халқының жасау шарайатын жақсылау бағдарында алып барылып атырған жұмыслар, сөйенлі ауыл бұқаралар жиыны тұрғынларының тұрмысында да ұнамлы тәсір көрсетіп атыр. Аймақта 474 шаңарақта 4000-нан асылам бұқаралар жасап келмекте. Оларда осы күнге шекем таза ішімлік су менен дәмелеу машқаласы қинап келген еді. Сапасына кепілік берілмеген жер асты суынан баспа кранлар арқалы пайдаланып жүрген тұрғынлардың бүгін аймаққа таза ішімлік суының келіп отырғанынан қуанышы шексіз. Абат ауыл бағдарламасы негізінде 1 миллиард 450 миллион сомлық қаржы ажыратылуыменен машқалаға шешім табылды. Сүйінлі ауыл бұқаралар жиынымыз Абат ауыл бағдарламасына енгізіліп, ауылымызға ішімлік су тартылып атыпты. Бұрын біздер баспа каналардан су ішетін едік. Міне ауылымызға сол кран тартылып, балдарымызды оқитын мектептеріміз оңланып, больницаларымызды да қайта капитал ремонттан шығарып, ауылымыздың тұрғындары қуанып атыр. Ең басты қуанышымыз міне ауыз суды бұрын біздер баспа каналардан ішетін едік. Енді міне түйемойынның суынан водопровод таза ішімлік суы келіп атыпты. Халық бұдан күте қуанышлы. Құдай қалесе осы айдың ақырында халықты ауыз суменен тәмелейміз деп уәде беріп атыр. Бұған үкіметімізге мыңдан бір алғыс айтамыз. Ішкі көше жолларын оңлау бойынша 1 миллиард 756 миллион 900 мың сом қаржы ажыратылған болып, ал пиадалар жүру жолының құрылыс ісілеріне 92,12 миллион сом сарпылануы режелестірілген. Қазіргі пайтта қаржылар нәтижелі өзлестірілмекте. 5,13 километр аралықта электр тармақларын оңлау, трансформатор пунктлерін реконструкциялау жұмыслары жұмақланды. Аймақта тұрғынлардың заманауи медициналық қызметке болған мұқтаждығы есепке алынып, 22-ші санлы ауылдық шипагерлік поликлиникасы филиалы ғимаратының ірі оңлау ісілеріне 332 миллион қаржы ажыратылды. Бұл өз кезегінде медициналық мекеме қызметкерлері тарапынан көрсетіліп отырған қызметлер сапасының артуына өзінің айтарлықтай тәсірін тигізбекте. Ауыл халқының перзентлері тәлім-тәрбие алушы бірден бір білім дәрігері болған 12-ші санлы ұлыма орта білім беру мектебі ғимаратының оңлау ісілеріне де осы уақытқа шекем ұтыбар қаратылмаған. Бағдарламаға муапық 752 миллион қаржы ажыратылуының нәтижесінде мектеп ғимаратының сыртқы көрінісі заманауи түске енді. Ремонт жұмыстары хамилардың күшімен істелініп отырған еді. Міне биылғы жылы Абат қышлақ дәстүріне кіріп, сыртқы толығыменен айналар қойылып, тазадан шипырланып берілді. Бұған қоса алдылары брусчаткаланып, цементленіп, атрапы үш таманы толық қоршалды. Краскіленді заборлары. Әзіргі жағдайда тәлім-тәрбие жұмысында да бұл үлкен біздерге жәрдем етіп отырыпты. Өзін өзі басқару ұйымлары жұмысларының нәтижелігіне ерсуде қызметкерлерге қолайлы шараятлар жаратып беру үшін аймақта ауыл бұқаралар жиыны ғимаратының оңлау ісілеріне де 165,7 миллион сом қаржы сарпланып, бүгінгі күнде бұл жұмыслар шумақлану алдында тұр. Сүйенлі ауыл бұқаралар жиынында әмелге асырылып отырған жұмыслар ақиқатында да аймақты абат өлкеге айландыру жолындағы игілікті бастама. Ең бастысы бұндай абаттандыру ісілері халықты өркендеушілік ісілеріне рухландырмақта.